жұмыссыздар саны бойынша рейтингте ресей бірінші орында онда 693 жүз адам бос жүр қазақстан екінші орында біздегі 91 бір мың азамат жұмыспен қамту орталығында тіркеуде тұр ал беларусь елінде керісінше екі қолға бір күрек таба алмай жүргендердің саны аз бұл тек еуразиялық экономикалық одақ елдерінің көрсеткіші енді өзге елдердің жұмыссыздар санын сараласақ францияда жұмыссыздық деңгейі жоғары өткен жылдың желтоқсанында бұл көрсеткіш 9% болған одан кейінгі орында 3,5% пен ақыш және 3% пен польша мемлекеті орналасты өзге жаңалықтарға ойсақ елімізде ауыл тұрғындары қалалықтарға қарағанда етті 8 процентке аз жейдекен. екен ал жалпы қазақстандықтарды етті көп тұтына бастаған әсіресе қарағанда павлодар және алматы облыстарының тұрғындары етті ең көп жейдекен. екен қасай сай өндіріс көлемі де ұлғайған қаңтар айында елімізде 22 тонна ет және ет өнімдері өндірілген бұл бұлтырғы жылмен салыстырғанда 16% кек көп ет өндірісінің басым бөлігі алматы облысына тиесілі 6462 тонны. тонна екінші орында шығыс қазақстан одан кейінгі тізімді ақмола облысы жалғады ал атырауда 7 тонна ет өндірілген 2018 жылғы қазақстандық ет өндірушілерді сұраныстың сексен үш қамтыған дегенмен қаңтар айында еттің бағасы қымбаттағаны байқалады Жылқ еті бір жылда 10,1 бүтін процентке сиыр және шошқа етінің бағасы 7 процент шамасында өскен ал қой еті 5,8 бүтін процентке қымбаттаған негізінен тауқ етінің құны өскені байқалады ол бір жылда он процентке көтерілген ірі мұнай трейдерлері блокчейнге көшуде сарапшылардың пікірінше жақын арада бренд маркалы мұнайға қатысты келісімдердің шамамен 70%-ті осы инновациялық платформада жалғасатын болады блокчейн үлкен көлемдегі жазбаларды сақтау проблемасын шешіп транзакциялардың қауіпсіздігіне кепілдік береді ал мүдделі тараптар әр келісім шарттың тарихын бақылай алады естеріңізге сала кетейік блокчейн платформаны құрастыруға жетекші мұнай өндіруші компаниялар қатысқан ол мұнай газ сатылымына бағытталған коммерциялық жоба өткен жылдың қараша айында енгізілген құрастырушылардың пікірінше инновациялық технологиялар отын өнеркәсібі үшін отымды технология болашақта келісім шарттар шот фактуралар мен құжаттар ағынын қағаздан цифрға көшіріп шекзат өнімдеріне байланысты сауда келісімдерін жаңғыртуы тиіс блокчейн арқылы трейдерлер шығындарын қысқартады сондай ақ платформаға тұтынушылар терминал операторлары құбыр өндірушілер мен өзге де қызмет көрсетушілер қосыла алады былтыр қазақстан көрші ресеймен 17 бүтін миллиард долларға тауар алмасқан бұл 2017 жылмен салыстырғанда шамамен он процентке артық егер қазақстанның еуразиялық экономикалық одақ елдермен тауар айналымы 19 миллиард долларға жеткенін ескерсек одақ аясындағы сауда құрылымында ресей өлесі 91%-ке процентке болып тұр екінші орында қырғыз республикасы оның үлесі 4,5%. тауар айналымы миллиард долларды құрады үштікке беларусь республикасы кірді 3.16%, немесе 0.17 миллиард доллар 2018 жылы ресейден импорт 12 миллиард долларды экспорт 5 миллиард долларды болды негізгі импортталатын тауарлар тізімінде мұнай және мұнай өнімдері қара металдардан жасалған құбырлар сондай ақ жеңіл автокөліктер мен өзге де моторлы көліктер қазақстан ресейге экспортталатын тауарлардың ең көп бөлігін биорганикалық химия өнімдері бағалы металдар сондай ақ темір рудалары мен концентратты құрайды отандық қор биржасындағы соңғы сатылым бойынша доллар құны 378 тенге жетпіс тен. сегіз мендегі ақпарат легі осындай жанар сөз кезегі өзіңізде рахмет сіздермен болған экономика жаңалықтарының шолушысы ғазиза мұхамеджанова болатын